Hayırlı gün kurmetli studentler, kurmetli tınlaушылар. Tәрбиенің теориясы және әдістемесі пәні бойынша лекциямыздың тақырыбы тәрбиенің теориялық негіздері, тәрбиенің түрлері, ұлттық тәрбие. Бірінші қарастырылатын сұрақ жалпы пәнді оқытудың мақсаты, міндеті, тәрбиенің қозғаушы күштері, тәрбиенің принциптері мен заңдылықтары. Жалпы қазіргі заманғы қоғамда адамнан тек политехникалық білімді болуын талап етіп қана қоймай, жоғарғы деңгейдегі мәдениет пен ғылым мен техниканың түрлі салаларында терең мамандануын ғана емес, қоғамда өмір сүріп тіршілік ете білуді талап етеді. Қоғам деп отырғанымыз қоршаған орта. Баланың тұлғалық дамуының негізгі параметрлері оның жалпы адамзаттық құндылықтарға бағытталуы, ізгілік, зиялылық, креативтілік, белсенділік, жеке басының намыс сезімі, ой пікірдегі тәуелсіздік болып табылады. Осы қасиеттердің даму деңгейі тұлғаның әлеуметтік қалыптасу мен әлеуметтік біліктілігінің көрсеткіштері деп қарастырсақ әбден болады. Бұл жерде айта кететін дүние білім беру жүйесінің басты міндетін айтуымыз керек. Ал білім беру жүйесінің басты міндеті жеке тұлғаның ұлттық және жалпы адамзаттық құндылықтар негізінде қалыптасуы мен дамуы және оның кәсіби жетілуі үшін қажетті жағдайлар жасау. Яғни баланы білімге тәрбиелеу, баланың тәрбиелену, білім алу және жан-жақты қалыптасу, ана тілін, ұлттық салт-дәстүрлерді сақтау, ақпараттану, денсаулығын нығайту сияқты құқықтарын іске асыру болып табылады. Осы сияқты қасиеттерді білім алушылардың бойында қалыптастыру мен дамыту Қазақстан Республикасы білім беру жүйесінің маңызды міндеті ретінде қарастырылады, яғни заңмен қорғалынған. Ал Қазақстан Республикасының азаматы ретінде білім алушыларды тәрбиелеудің тұтастығы жөнінде мемлекет саясатының бағыты Қазақстан Республикасында оқушыларға құқықтық білім беру тұжырымдамасында Қазақстан Республикасында білім беру саласындағы мемлекеттік жастар саясаты тұжырымдамасында, Қазақстан Республикасында адамгершілік тәрбие беру тұжырымдамасында, Қазақстан Республикасының білім беру ұйымдарындағы тәрбиенің кешенді бағдарламасында, Қазақстан Республикасы азаматтарын патриотизмге тәрбиелеу бағдарламасында атап көрсетілген, яғни заңмен қорғалған. Қазақстан Республикасы үздіксіз білім беру жүйесіндегі тәрбие тұжырымдамасы тәрбие саласындағы мемлекеттік жалпы стратегиялық саясаттың мақсаты мен міндетін, тәрбие мазмұнының негізгі бағыттарын және оларды іске асыру шарттарын айқындайтын құжат болып табылады екен. Ал енді тәрбие жүйесінің тәрбиенің жалпы мақсаты, яғни тәрбиенің мақсаты үздіксіз білім беру жүйесінде мектеп жасына дейінгі балалардың және білім алушылардың Қазақстан Республикасының азаматтары және патриоттары ретінде қалыптасуы мен өзін өздері танытуларына, яғни өзін өзі тәрбиелеу, әлеуметтеніне болашақ мамандық иесі болып, кәсіби интеллектуалды және әлеуметтік шығармашылыққа жетуіне оңтайлы жағдай жасау. Бұл яғни тәрбиенің мақсаты. Ал тәрбиенің міндеті білім беру ұйымдарында денсаулығы зор, рухани дүниесі бай, адамгершілікті тәуелсіз және тұлғаны қалыптастыруға ықпал ететін тәрбие жүйесін құру және дамыту. Міндет бірнеше болып, өзінің жеке қоғамның болашақ ұрпақ алдында әлеуметтік, табиғи және мәдени ортадағы өз іс-әрекетінің нәтижесі үшін жауапкершілікті сезінуде
humanistik dünyatanımda kalıptastıru. Kelesi mindeti. Memlekettik tilde jene baska tilderde yürünü arkılı balalar men jastardın alem jene ulttuk mädenetti igerulerine Kazakstan halklarının dastürlerine mädenetin zerttevine jene kabıldauına jağday jasau. Kelesi mindeti. Жеке тұлғаның өзін өзі іс жүзінде көрсетуі мен ары қарай дамуына ықпал етуде білім беру ұйымдары жағдайында жастар мен балалардың танымдық қызығушылығын, олардың шығармашылық қабілеттерін жалпы білімге икемділігін өзін өзі тану мен өздігінен білім алу дағдыларын әлеуметтенуін барынша дамыту бейімділігін қалыптастыру бейімділігі деп кез келген затқа жақсы жүйелерге бейімділігін немесе іскерлікке бейімділігін оқуға бейімділігін қалыптастыру деп жатырмыз. Келесі міндеті қазіргі заманғы қоғамдық өмірге және тиімді кәсіби іс-әрекетпен жеке басын және әлеуметтік кәсіби тұрғыда үздіксіз пісіп жетілуіне қажетті маңызды тұлғалық және кәсіби салаларын қалыптастыру. Қоғамда орнықты қалыптасқан дәстүрлер негізінде этникалық және діни толеранттылықты тәрбиелеу. Балалар мен жастардың бойында Қазақстанға сырттан енуші этнодіни экстремизм мен түрлі радикалды ағымдарға қарсы әрекет ете алатын дағдылар мен дағдылар қалыптастыру. Отбасылық тәрбие жүйесін қайта жандандыру. Және отбасын білім беру мекемелерінің тәрбие жүйесіне қалыптастыру. Бізде қазақта жақсы сөз бар, иә, тәрбие тал бесіктен басталады дейміз, тәрбие отбасынан басталады дейміз. Міне осы отбасында бала қандай тәрбиеге ұмтылса, жаңағы құс ұясында не көрсе, ұшқанда соны ілейді деген сияқты халық даналығындағы осы мұратты сөз сияқты, яғни отбасынан басталған тәрбие ары қарай мектеп қабырғасында қоғамдық ортада даму керек. Жаңағы айтып жатқан радикалды діни ағымдарға қарсы деп жатырмыз, иә, бұл да бүгінгі қоғамның бүгінгі заманның өзекті тақырыптарының бірі. Өйткені жаңағы небір радикалды діндердің небір ағымдары кіріп жатқан тұста жастарымыздың санасы уланып жатқанда елдің ел болуына, халықтың халық болуына, тәрбиенің тәрбие болуына, өте бір салтымызға, дәстүрімізге, дінімізге, ділімізге, әдетімізге, ғұрпымызға зияны келетіндей осындай дүниелер орын алып жатқанда тәрбие басты рөлде болмақ. Мінекей тәрбиенің мақсаты мен міндеттері бүгінгі заманның талабына сай дәл осындай мазмұнда. Ал енді тәрбиенің жалпы мазмұны білім берудің жаңа моделіне өту жағдайында және тәрбиенің білім беру үдерісіндегі рөлінің өсуіне байланысты тәрбие мазмұнын қайта бағдарлау даму заңдылығы болып табылады. Қазір білім беру үдерісінде жеке тұлғаның рухани адамгершілік дамуына үлкен мән беріліп отыруына орай адамгершілікке тәрбиелеу мен рухани жағынан қалыптасу барлық тәрбие үдерісінің өзегі болып отыр. Тәрбиенің мазмұны оның мақсаттары мен міндеттері арқылы анықталады. Және ол қоғамдық дамудың бағыты мен мазмұнына заңды тұрғыда тәуелді болады. Яғни тәрбиенің мазмұны адам тұлғасының гуманистік құндылықтар жүйесін игеру негізінде қалыптасуын, оның барлық мәндік сферасының дамуын қамтамасыз етуге жұмылдырады екен. Сонымен бірге тәрбиеге әлеуметтік рөлдік көзқарас тұрғысында адам көптеген әлеуметтік жүйенің компоненті болып саналады. Отанына, жер әлеміне сондай ақ әлеуметтік рөл жүйесімен де сәйкестенеді. Адам, дос, ұл, қыз, құқық қорғаушы, аға, қарындас, патриот, немере, азамат, туыс, қорғаушы, оқушы, ұлттық мәдениетті қорғаушы және жасаушы, ұжым,
топ мүшөсү, көч башчы, эңгекчи, эгер, әлем азаматы, қалалық, ауылдық, бейбітшілік орнықтырушы, көрші, эколог, бірлестіктің, топтың, этнос мүшесі. Яғни бұл тәрбиенің әлеуметтік рөлдік көзқарас тұрғысында адам көптеген әлеуметтік жүйенің компоненті болып табылады деген сұраққа жауабымыз. Ол отбасының да, ұжымның да компоненті. Кәсіби топ, этнос, қоғам, не соның барлығын іске асыратын жаңағы жоғарыда атап өткен тұлғалар. Тәрбие қоғамының негізгі қызметтерінің бірі жеке адамды мақсатты жүйелі қалыптастыру процесі, аға ұрпақтың тәжірибесін кейінгі буынға меңгертіп, олардың сана сезімін, жағымды мінез құлқын дамытушы. Яғни, ересек буын қоғамды тарихи өмірде жинақталған тәжірибені білімді жас буынға тәрбие процесі арқылы береді. Тәрбие материалдық игіліктерді өндіруге қабілетті іскер адамдарды дайындауға бағытталуы қажет. Жаңағы материалдық игіліктерді өндіруге деп жатырмыз ғой. Қабілетті іскер адамдарды дайындауға бағытталуы қажет деп жатырмыз. Әрине, бұл бағытқа кез келген адам құқылы, яғни тәрбие берушіні тәрбие беруші деп алсақ, тәрбиеленушіні тәрбиеленуші деп алсақ, екеуінің бұл жерде рөлі өте үлкен болмақ. Басты өндіруші күш ол әрине жеке тұлға. Адам жүйелі түрде күрделі қатынастарға араласып, қоғамда қалыптасқан идеяны, саяси және моральдық көзқарастарды, сенімдерді қоғамдағы адамдардың өмір сүру тәртібін меңгереді. Педагогика баланы оқыту, тәрбиелеу тәжірибелерін қорытып, тәрбие және даму үшін қажетті жағдайларды анықтайтын болса, ендеше қорыта айтқанда, тәрбие қоғамның тарихи, әлеуметтік, экономикалық жағдайларынан туатын объективті процесс деп айтуымызға әбден болады. Тәрбие процесінде бала өзінің дамуына қажетті жағдайларды пайдалануға тиісті. Табиғи және әлеуметтік орта оның көзқарасын дамытады, яғни қоршаған орта. Бала отбасында үлкен тәрбиенің негізгі фундаменталды тәрбиенің көзін иеленгеннен кейін барып, есейе келе баланың мектептегі тәрбиесі ол өте маңызды рөлде болмақ, өйткені оның қоғамдық ортадағы дамуы, баланың болашаққа деген бір белгілі мақсат құруы, оқу білімге талпынуы, адамгершілікке, тіптен болашақта бойында қаланатын үлкен қасиеттердің бірі патриотизмге ұмтылуы, осының барлығы осы мектеп қабырғасында қаланбақшы, қаланатта. Және айтып өттік тәрбиенің мақсаты деп, сол жаңағы мақсаттарының тәрбиенің негізгі мақсаттары тағы да бір нәрсеге ұмтылу, іске асыру, яғни жақсы дүниеге ұмтылу. Бұл тұрғыдан алғанда тәрбие мақсаты жастарды өмірге әзірлеу мақсатымен жүргізілетін тәрбие жұмыстарының нәтижесін яғни ерте болжау, яғни болашаққа мақсат қылып қою. Тәрбиенің мақсаты мен жүйесі мемлекеттің саясаты мен экономикасына да тәуелді. Міндетті түрде. Өйткені белгілі бір мемлекеттің өзінің саясаты болады құрған, болашаққа құрған және оның міндетті түрде экономикасы болады. Сол экономика мен саясатқа байланысты мемлекет дамиды. Ал тәрбие де сол екеуіне қарап бет алуы міндет. Тәрбие мен қоғам бір мезгілде пайда болды. Тәрбие қоғамдық құбылыс, онсыз қоғам өмірі де дамымайды. Алғашқы қауымдық құрылысқа ересектер балаларды еңбекке дағдыландыру үшін қауымның әдет ғұрпын салтын үйретті. Алғашқы қауымдық құрылысқа еңбекке баулу үшін алдымен әдет ғұрпы салтынан жаңағы сабақ берді, үйретті. Таптық қоғамда тәрбие мақсатын анықтау қоғамның ең негізгі мақсатына айналды. Ал құл иеленуші қоғамдық құрылыста құлдар,
яғни жұмысшы күш табиғи құлдар, өндірістік құралдары, жер, еңбек құралдары құл иеленушілердің жеке меншігі болды. Тәрбиенің мақсаты құл иеленушінің мүддесіне бағындырылып, балаларды баспашылық соғыс өнеріне тәрбиеледі. Бұл енді құл иеленуші қоғамдық құрылыста айтып отырмыз. Әрбір мемлекетте балаларға білім беру мен тәрбиені ұйымдастырудың нақты мәселелері мен әдістері қарастырылады. Бұл заңдылық. Мұғалім қандай адамды қалыптастыратын дәл білуі керек. Өйткені ол жерде әрбір баланың пайым парасаты бар, оның түсінігі бар. Әрбір баланың өзінің бір іскерлігі болады. Жаңағы халық арасында мынандай сөз бар ғой, жаман деген адамның бір жақсы қасиеті болады. Демекші, жаңағы егер де мектепте жаңағы әртүрлі пәндерге балаға сабақ ретінде кіретін болса, айталық 16-17 пән кіретін болса, бала міндетті түрде сол фундаменталды білім алып жатқан сол пәндердің ішінен біреуіне икемі міндетті түрде болады. Ушинский өз қызметінің айқын мақсатын көрмейтін тәрбиешіні құрылыс материалдарын бір жерге үйіп тастап, одан не алғысы келетінін білмейтін архитектормен салыстырады. Қандай керемет. Тәрбиеші жас ұрпаққа берілетін білім іскерлік дағдыны тәрбиелейтін сезімді біліп, жоспарлы мақсатты тәрбие жұмысын жүргізеді. Яғни ол баланың болашағына жұмыс жасайды деген сөз. Ал Каменский тәрбие мақсаты мен міндеттері маңызы жүзеге керек. Келесі ғасырдың қандай болатындығы сол ғасыр үшін тәрбиеленген азаматтарға байланысты дейді. Міне қандай керемет айтылған теңеу. Дүние даналардың көптігімен бақытты деген ойлар айтты. Осы ойларын ана мектебінің кіріспесінде үргітеді. Яғни келесі ғасырдың қандай болатындығы осы ғасыр үшін тәрбиеленген азаматтарға байланысты дейді. Жаңағы жастар біздің болашағымыз дейміз ғой, иә? Кеше Мағжанды қазақтың ақындарының бір Мағжанды айтты, мен жастарға сенемін деп. Өйткені сол сөз арқылы ол үлкен жастарға міндет жүктеп отыр. Яғни болашақ сендердің қолдарында, іргетасы қаланып келе жатқан қазақ мемлекетінің болашағы сендердің қолдарында деп жатыр. Міне, яғни ана мектебінің кіріспесінде үріктеді деп отырған сөзге тереңі мән беретін болсақ, бұл әрине халық даналығында бала ананың бойына біткеннен бастап оның тәрбиесі басталуы керек екен. Бала ананың бойына біткеннен кейін барып, онымен тығыз қарым қатынаста болатын ол тікелей анасы, ал анасы қарым қатынаста болатын ол қоғамдық орта. Яғни бұл жерде бір мысал кетуге болады. Пайғамбардың өмір сүрген заманында пайғамбарымыз, соғым пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям. Бұл кісінің заманында бір адам айтқан екен пайғамбарға келіп. Мен баламды тәрбиелегім келеді. Анасының бойына біткеннен бастап тәрбиелегім келеді. Дегенде пайғамбар тұрып айтқан екен, балаңыз неше айлық деп, сонда балам жаңағы бір екі апталық деген ғой, анасының бойына біткен уақытын айтады. Ендеше сол жаңағы сіз сол бір екі апталық уақытынан бастап балаңызға тәрбие беріңіз. Анасымен жақсы сөйлесіңіз, қоршаған ортасы барлығы анасы үшін дұрыс түсінікте болсын, сонда бала анадан нәр алады деп осындай ұлы дүниелерді мұрат етіп қалдырған екен. Бұл енді ана мектебінің кіріспесінде өрбітеді деген жаңағы түйіндемеге жауабымыз. Тәрбие адамды қалыптастыратын және жетілдіретін үйлесімді процесс деп Каменский тәрбие мақсатын төмендегідей негізгі элементтерге бөлді. Адамға барлық заттарды білгізу, бұл ғылыми білім. Заттардың және
Өзінің қожасы ету, ол адамгершілік, құдайға, заттарға құлшылық ету, ол міндет түрде діни тәрбие. Заттарға құлшылық ету дегенде, дұрыс түсіну үшін, әр түрлі діни наным сенімдер әрбір өкілдері ұлыстар бар. Оның ішінде барлығы, біз сияқты ислам дінін ұстанбайды әрине, тағы да басқа христиан діні бар, жаңағы будда діні бар, тағы сол сияқты. Сондықтан да бұл тәрбие жалпыға, жалпы ортақ халыққа бірдей айтылып жатқан дүние деп түсініңіздер. Тән саулығы, яғни ол дене тәрбиесі. Пестолоци тәрбиенің мақсаты балаға бастауыш білім, еңбек, ақыл ой, дене тәрбиесін беріп, жан-жақты және үйлесімді дамыту деген. Неміс педагогы Дистерберг педагогикалық мәселелерді шешудегі сословиелік және шовинистік саясатқа қарсы күресіп, мектептің міндеті адамзатты және өз халқын сүйетін саналы азаматтарды тәрбиелеу деген. Ал Ушинский тәрбиенің мақсаты қоғамға пайдалы, адамшылығы бар адамды тәрбиелеу деген. Ол адамгершілік тәрбиесін ақыл ой, еңбек тәрбиесімен тығыз байланысты қарастырады. Блонский тәрбие мақсаты балаға жалпы адамзаттың және ұлттың мәдениетті меңгеруге көмектесу, жеке тұлғаның жалпы адамзаттық идеалдарын қалыптастыру деген. Қарап тұрсаңыздар, бұл сарапшылардың жаңағы осы тәрбие жұмысын теориясымен әдістемесін зерттеуінде, педагогика саласын зерттеуге үлкен еңбек сіңірген ғалымдардың пікірлері, барлығының айтып тұрған дүниесі бір, бірақ осы көп құрлы фигураға барлығы әр қырынан келіп, әр қырынан қарастырады. Бірақ та деп келгенде барлығының айтатын дүниесі бір ғана дүние, синоним. Яғни синонимдік түсінік қарым қатынасында жүр. 1941-1990 жылдардағы педагогикалық әдебиеттерде жан-жақты даму ұғымына ақыл ой, политехникалық оқу және өндірістік еңбек, адамгершілік тәрбиесі, дене және эстетикалық тәрбие салалары енгізілді. Макаренко тәрбиенің мемлекеттік міндеті негізінде педагогикалық міндет қойып, педагогтардың жұмысын бақылауға алуға болатындығын атап көрсетті. Ол тәрбиенің негізгі мақсаты баланы жан-жақты дамыту деген ұсынысты қолдады. Сухамлинский оны жүзеге асырды. Тәрбие мақсаты қазақ тәлім-тәрбие тағылымына да қойылды. Ұлы ұстаз Әбу Насыр әл-Фараби адамға ең әуелі білім емес, тәрбие берілу керек. Онсыз берілген білім адамзаттың қашсауы деген. Ол келешекте оның барлық өміріне апат әкеледі деген. Енді әл-Фараби өздеріңіз білесіздер. Жаңағы біздің қазір кіші қазылық деп аталатын Түркістан, кейін Түркістан өңірінде отырар төбе деген бар. Бұл жаңағы жоңғар және Шыңғыс хан шапқыншылығының тұсында үлкен отырар деген қала болған. Бұл отырар қаласында әл-Фараби дүниеге келген. Кейіннен Бағдат, Мысыр, Шам, Дамаск шаһарларында өзінің әлемдік жаңалықтарын ашып, әр жаңағы қоғамның әр саласындағы жаңалықтарын қалдырған ұлы тұлға. Яғни тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашсауы деген дүниені айтады. Сондықтан да ең алдымен тәрбиені басты мақсат етіп алады. Ал Ыбырай Алтынсарин 19-шы ғасырдың екінші жартысында өмір бірінші екінші жартысында өмір сүрген ағартушы ғалым. Өмірдің негізгі мәні еңбек. Ол адамның адамгершілік қасиетін мәртебелендіреді. Өмірдің шын қадірін тек еңбек сүйгіш адам ғана түсіне алады. Мәнсіз еңбек, мағынасыз бейнетқорлық адамның жігерін бұқалтады. Өз еңбегінің қызығын, рахат ләззатын көре білу кісіліктің басты белгісі деген.
Абай Құнанбаев талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз. Яғни тұлғалық жақсы сапаларды қалыптастыру мақсатын қойып, өсе көтеріп мақтаншақтықтың еріншектік бекер малшашпақ сияқты зиянды әдеттерді жоюға шақырады. Қазақтың ұлы ақыны Абайдан кейінгі тұратын ақындарымыздың бірі Мағжан Жұмабай көркем денелі түзу ойлайтын дәл пішетін дәл табатын ақылды болса сұлу сөз сиқырлы үн әдемі түрден ләззат алып жанып толқынарлық болса баланың дұрыс тәрбие алып шын адам болғандығы деп жазды. Өте керемет теңеу. Мәтжан Мақсұмұлы Тілеужанов өзінің «Қазақ тағылымы» атты монографиясында, яғни 1994 жылы жазылған монография, «Қазақ тағылымының негізгі бағыттарын атап көрсетті. Олар ар-ождан тазалығын сақтау, ақыл ойлы, парасатты болу, барлық өркі және әрекетінен, сөйлеген сөзінен, қарым-қатынасынан, көзқарасынан ғибрат иісі аңқып тұру, ерте тұрып кеш жату, аз сөйлеп көп тыңдау, иманды, инабатты, қайырымды болу, жас ұрпаққа тәрбие беруден жалықпау, халық дәстүріне берік болу, оны жаңарту, әдет ғұрыпта жоқ нәрселерден аулақ болу, сегіз қырлы бір сырлы болу, халқының рухына кір салмау, ел берекесін сақтап оның байлығына үлес қосу деп айтқан еді. Сонымен дәстүрлі педагогикада жас ұрпақты тәрбиелеудің негізгі мақсаты жан жақты үйлесімді дамыған жеке тұлғаны қалыптастыру деп жазылды. Ал енді Қазақстан Республикасының 1995 жылғы мектеп жасына дейінгі және мектеп жасында балалардың тәрбие тұжырымдамасы халықаралық адам құқығы туралы нормаларға сәйкес жазылған және Қазақстан Республикасында халыққа білім тәрбие берудің негізгі мақсаты Қазақстанның егемендігін қамтамасыз ететін, оның бүкіл дүниежүзіне мойындататын, онымен тең қарым-қатынас жасап қазақстандық патриотизмді, саяси бостандықты қамтамасыз ететін, нарықтың іргетасын қалап, экономикалық бостандыққа қол жеткізетін жан жақты дамыған адамдарды тәрбиелеу деп көрсетеді. Онда қарап тұрсаңыздар, тәрбиенің мақсатынан міндеттер туындайды екен. Дүниетаным тәрбиенің маңызды міндеттерінің бірі, яғни дүниетаным адамның табиғат пен әлеуметтік орта қарым-қатынас әрекетінің бағыты туралы көзқарастары. Дүниеге көзқарас ғылым негізінде дүниенің даму заңдылықтарын танып білу. Ақыл ой тәрбиесі оқушылардың ойлау қабілетін, яғни дүниеге ғылыми білім жүйесін меңгерту. Ақыл ой тәрбиесінің басты міндеттері оқушыларды табиғат және қоғам жайындағы ғылыми білімдермен қаруландыру. Ойлау қабілеттерін жетілдіру арқылы жаңағы абстрактілі ой операцияларын талдау сияқты таным іс әрекетін таным деп отырған іскерлік дағды бақылау және өзін өзі бақылау сияқты дамытып ғылыми көзқарасын қалыптастыру. Адамгершілік тәрбиесінің міндеттері гуманизм, адалдық, батылдық, өзінділік қалыптастыру. Адамға сүйіспеншілік, құрмет, қайырымдылық сезімін дамыту, яғни үлкенге құрмет, кішіге ізет деген ауылданарлығында айтылатын сөз бар. Яғни осындай қайырымдылық сезімін дамыту. Қоршаған ортада, мектеп қабырғасында оқушыларды өз міндетіне, өзгенің мүддесіне байыпты қарауға үйрету. Өз отанын сүюге, ұлттар достығын құрметтеуге тәрбиелеу. Ал енді еңбек тәрбиесінің негізгі міндеттері.
еңбек тәрбиесі. Оқушыларды іскерлікке, еңбек дағдысына үйрету. Яғни бір шеберлік, жаңағы шебер қолдардың қасиетін, белгілі бір затты жасаудағы еңбек сүйгіштігі сияқты жаңағы шеберлігін дамыту. Оқушыларды халық шаруашылығының басты салаларының еңбек түрлерімен таныстырып, мамандық таңдауға тәрбиелеу. Қарап тұрсаңыздар, еңбек тәрбиесінің де алатын орны өте үлкен екен. Озық еңбек дәстүріне тәрбиелеу. Эстетикалық тәрбие міндеттері, яғни эстетика, бейнелеу өнері, кескіндеме, графика, мүсін, көркемөнер шығармашылығы, яғни көркем әдебиет, музыка, театр, кино арқылы баланың сезімдері мен алғандарын дамытып, сұлулық туралы ұғымдарын қалыптастыру, сұлулық, нәзіктік, жаңағы тілсіз сөйлейді, жаңағы тіл жоқ сөйлеп тұрған суреттің қадір қасиеті, ішкі сезім түйсігі арқылы түсіну, осындай қасиеттерді қалыптастыру, эстетикалық құралдарды пайдалануға дағдыландыру, әсемдікке үлесін қосуға тәрбиелеу. Ал дене тәрбиесінің міндеттері оқушылар ағзасын дамыту, жастарды еңбекке, отанды қорғауға даярлау, төзімділікке, батылдыққа, ептілікке, іскерлікке тәрбиелеу деген дене тәрбиесінің міндеттері болып саналады. Ал енді тәрбие процесінің мәні, яғни тәрбие процесінің мәні бұл баланың ұжым және қоғаммен қатынастарының жүйесін құру, педагогикалық жағдайлардың, тәрбиелік тәсірлердің нәтижесін талдау, жоспарлау жұмысын реттеу. Тәрбие процесі оларға түзетулер енгізу, қорытынды есепке алу және бақылау. Мінекей, бұл тәрбие процесінің мәні екен. Ал сыртқы қарама қайшылықтар деген түсінік бар. Яғни қоғамдық ережелер мен адамдардың тәртіп арасындағы сәйкессіздік, мұғалімнің талабы мен оқушының тәртібінің арақатынасы сыртқы қарама қайшылықтар бар. Ал ішкі қарама қайшылықтар деп отырғанымыз тәрбиешінің талабы мен тәрбиеленушінің мүмкіндігінің арақатынасы. Тәрбиеленушінің қажеттіліктер мен қанағаттандыру тәсілдерінің арақатынасы болмақсы. Тәрбиенің негізгі заңдылықтары педагогикалық құбылыс пен үрдіс арасындағы байланысты заңдылықтар деп атайды. Тәрбиенің қоғамның әлеуметтік экономикалық жағдайына, демократиялық принципті іске асыруына, адам құқығын қорғау мәселелеріне тығыз байланыстылығы. Осы заманғы тарихи жағдайларға байланысты халықаралық қауымдастық дүниежүзі тарихында халықаралық стандарт болып табылатын жалпы адамзаттың құндылықтар мен адамның негізгі құқығы бостандығы ашылып көрсетілетін, яғни Біріккен ұлттар ұйымы адам құқығының жалпыға бірдей декларациясы, бала құқығы конвенциясы осындай құжаттарды жасады. Олар осы заманғы тәрбие теориясы мен әдістемесіне тәрбие мұраттары мен рухани құндылықтарға жаңаша бағыт береді. Қазақстан Республикасының білім туралы заңына сәйкес, яғни 1999 жылғы, бұл құжаттар еліміздің білім саласындағы мемлекеттік саясатының негізі болды. Тәрбиенің оқыту мен білім берудің сапасына байланыстылығы оқыту тұлғаны қалыптастырудың құралы, яғни тұлға дегеніміз пайым парасатты, яғни дамыған өзінің жаңа ойлау қабілетінің ең биік шыңындағы парасатты жаңа бойына жинаған сондай толық пісіп жетілген адамды тұлға дейтін болсақ, мінекей осы тұлғалық деңгейге ұмтылу.
тәрбие мен өзін өзі тәрбиелеу бірлігі жеке адамның дамуы мен қалыптасуында белсенділіктің рөлі зор. Іс-әрекет барысындағы белсенділіктің түрлері қарым-қатынас белсенділігі, таным белсенділігі, өзін өзі тәрбиелеу белсенділігі. Қарым-қатынас белсенділігі тұлғаның мінез құлқын, жүріс-тұрысын қалыптастырады. Таным белсенділігі заттар мен құбылыстардың мәнін, ғылыми ұғымдар мен заңдылықтарды терең түсінуге, оны тәжірибеде қолдана білуге үйретеді. Егер ересек адамдар балалардың сұрақтарын қостап, таным белсенділігінің дамуына бағыт беріп отырса, онда олардың талпынғыштық және бақылағыштық қасиеттері қалыптасады міндетті түрде. Өзін өзі тәрбиелеу белсенділігі, тәрбиеші өзін өзі тәрбиелеуге баланың ынтасын оята алғанда тәрбие жұмысы нәтижелі жүреді екен. Ал енді өзін өзі тәрбиелеу туралы, оның тәсілдері туралы түсінік бере кетсек, адамның өмірдегі орнын өзі белгілеу мәдениеті тәрбие маңызды. Адамның өмірдегі өз орнын өз белгілеу мәдениеті оны жеке өмірдің және жеке бағытының жауапты субъектісі ретінде сипаттайды. Яғни тұлғаның қоғамдық сана сезімінің дамуының белгілі бір сатысында адам өзінің жеке басы үшін тек сыртқы мақсаттарды ғана емес, сонымен қатар өзін өзі тәрбиелеу мақсаттарын да түсінеді. Ол өзіне өзі тәрбиенің субъектісі ретінде қарай бастайды. Өзінің тұлға ретінде қалыптасуы, оның жеке белгі белсенділігінсіз мүмкін еместігін түсіне бастайды. Өзін өзі тәрбиелеу адамның өз тұлғасын қалыптастыруға, өмірдегі өз орнын өзі белгілеуіне, өзін өзі дамытуға, өз қабілеттерін өзі іске асыруға бағытталған мақсатты саналы жүйелі түрде өздігінен жүргізетін іс әрекет. Өзін өзі тәрбиелеу тәрбие процесінің құрамды бөлігі және тұлғаның өзін өзі дамытуындағы ең маңызды күш болып саналады екен. Тәрбие мен өзін өзі тәрбиелеу бір педагогикалық үрдісте орын алысып, тұлғаны қалыптастыру деген бұл жаңағы процестің ең негізгі болып саналады. Әрбір педагог тәрбиенің заңдылықтарын біліп қана қоймай, сонымен қатар өзін өзі тәрбиелеудің психологиялық механизмдерін жақсы түсінуі керек. Ал тұтас педагогикалық процесте әр балада өзін өзі тәрбиелеуге деген қажеттілік әртүрлі жас кезеңдерінде байқалады. Осы қажеттілік әсіресе балалардың жасөспірімдік шағында анығырақ байқалады. Себебі балалар осы шақтарында өздерінің жеке бейін берілген өздері үстінде болады. Түрлі спорттық секциялар, үйлер, музыка мектептері, қызығушылықтар бойынша клубтарға қатысады. Дәл осы кезеңде олардың жеке жаңағы бастап өз ойларын жазулары, өз мінез құлықтары мен сезімдерін бағалаулары, ұл балалар мен қыз балалар арнап құрастырған сауалнамаларын қызған толтырулары, ұл балалар мен қыз балалар үшін арнап құрастырылған тағы да басқа тәрбиеге дұрыс келетін түрлі заттарды әуестіктің жинастырулары кездейсоқ процесс емес. Қазіргі кезде мектептерде міндетті түрде өзін өзі тану сабақтары енгізілуде. Өзін өзі тану жаңа тану мектептерде бар. Өзін өзі тәрбиелеуге өте ұзақ және адамның бүкіл өмір бойы жалғасатын процесс екендігін айта кету қажет. Өзгенің келгенше, өзіңнен алыс өлгенше деген қанат сөздің өзін өзі тәрбиелеу адамның жеке мендігін жүйелі түрде зерттеуін қажымас қайраттылықты үлкен ерік жігерлік күшті қажет етеді. Өзін өзі тәрбиелеу мектебі адамнан көптеген күш қайратты жоғары дәрежедегі ұйымдастырушылықты өзіне деген сын көзбен қарауды талап етеді. Немістің ақыны Логал былай деп тегін айтпаған шығар: өзіңмен өзің түскен көз
Өзін-өзі тәрбиелеу адамның рухани қажеттіліктерін қалыптастыруға бағытталған. Адамның өзін-өзі жетілдіріп, өзімен жұмыс істеуінде кітаптардың маңыздылығы өте зор. Өйткені кітаптар бізге жақсы адам болуға, жақсы дүниелерді ынталандыруына көп көмегін тигізеді. Жаңағы әртүрлі тағдыр иелері, қызықты адамдар, белгілі бір ғалымның жұмыстарымен танысады, зерттеулерге танысады деген сияқты. Өзін өзі тәрбиелеудің маңызды бөлігі мотивтерді таныту. Жақсы ақниетті болуға талпынбай, адамзаттың білімдер байлығын, адамзат мәдениетіне тырыспай, жан жақты тәрбиелі және білімді адам болу мүмкін емес. Педагогикалық психологиялық ғылымдарда тәрбиелеудің қолданылатын тәсілдері болып, өзіне өзі баға беру, өзіне өзі бұйыру, өзіне өзі құптау, өзіне өзі түзету және тағы басқалар саналады. Яғни адам өзіне өзі баға беру арқылы, өз өзіне есеп беру арқылы, өз өзіне бұйыру құптау арқылы өз өзін тәрбиелейді екен. Өзін өзі тәрбиелеу өзін өзі бағалаудан басталады. Өзін өзі бағалаудың негізін жеке адамның өзі қабылдаған құндылықтар жүйесі, тұлғаның жеке маңыздылықтар жүйесі құрайды. Өзін өзі бағалау, өзін өзі бағалау адамның өзін басқа адамдармен салыстыру арқылы қалыптасады. Мәселен, айтайық, бір сыныпта 20 бала оқыды делік, 20 баланың міндетті түрде іште бес-алтауы өте жақсы оқитын балалардың қатарында болады. Мұғалім сабақ сұрағанда мұғалім мен айтам деп орнынан түсіп кете жаздап отыратын балалар да болады. Міне осы процесс жүрген кезде ана оның артынан тағы да бір 5-6 адамның көкейінде үміт қалыптасады. Мен неге осы балалар сияқты сабаққа дайындалып келіп айтпаймын деген сияқты басқа балаларды бағалау арқылы өзінің ішінде күрделі процестің нәтижесінде ол балаларда да талпыныс міндетті түрде басталады, процесс басталады. Бағалау деп жатырмын, адамның өзін басқа адамдармен салыстыру арқылы қалыптасатын дүние екенін айтты. Және осындай салыстыру табиғи түрде жүргізіледі және өте қызықты болады. Тұтас педагогикалық процестегі қатынастар жүйесінің енгеннен бастап бала өзін басқа балалармен салыстырып зерттеп мынандай сұрақтарға неге мен сондаймын, басқалардан мені қалай қабылдайды, басқалар мені қалай қабылдайды, өмірде мен қандай жетістіктерге жете аламын, мен қандай мамандықтың иесі боламын деген сұрақтарға жауап іздеп өзінің барлық мүмкіндіктерін көрсетуге тырысады. Бір сынып, екі сынып жоғарыда балаларда да қарауы мүмкін. Өзін өзі нақты бағалау өзін өзі тәрбиелеудің мақсаттарын дұрыс құруға мүмкіндік береді. Өзін өзі бағалау жоғарылатылған нақты төмендетілген болуы мүмкін. Нақты және жаңа ақпараттар әсеріне жинақтаған тәжірибесіне қосылған адамдардың пікірлеріне байланысты өзгеріп отыратын бейімделгес. Өзін өзі бағалау түрі адамның дамуы мен кейінгенін ең қолайлы бағалау болып саналады. Ал жаңағы өзін өзі бұйыру дегеніміз адамның өзіне өзі берген қысқа өзгелілік үкімі. Әкебеттің белгілеп соқпақтайтын жұмысты айналмалдан құрып алады да бұдан былай жаңағыүйтпейсің андай бүйтпейсің мұндай бүйтпейсің өте тәртіпті бала боласың деген сияқты айналмалдан құрып алады да өзіне өзі бұйырады ғой. Өзіне өзі бұйыру деген
Özgürlük adamın özüne çıkartan bütün yeri. Şimdi olsa çıkarma yoksa özgürlüğü bir yeri yani bahava bir yaklaşık şimdi bu var ya. Özgürlüğü bir yeri adam özü nakta bir iş hareket tasavvuk kirli sindirip şimdi başka şey hareket tasavvuk olmaydı git bildiği ama oradan bulabilir. Bu yoktu türde özünün bir iş hareketinin orundalığını talaz etmek hareketleri adamın öz gençliklerini alıp korup durup bırak o hızlarından işte orundalığa çözüp tutturan gizli kullanılıyor. Özün özü büyürü yeriklik pratikten kılız baylanıştı. Özün özü büyürü de jatı boşun adam özüne dağışta büyürüp verip onu kayta kayta kaytalap orundap oturuğu kajı. Ал өз буйругун эки апта аралыгында орундап жүргөн адамдан өз буйругун автоматтуу түрүндө орундоо адети пайда болот. Яны бизнин өзү өзүн адамдын өзүн өзү тарбиялоосунда өзүн өзү калдын маңызы өтө зор. Ар адамдын ичинде өздөрүнүн эң жетиштиктерин өзүндөрү жакшы сакталып калат. Adamın yetiştikleri olan lokani, yedili, kualdık, kişilerini onlarının işte mutluluklarını baykatıp, ömürden cana birleştirdi. Cana cini alakına sevimlilik kudradı. Bu bir ömürlü cahdaylarda adam hükümde oyla osmanlı cahdaydan kolay zorla çıkan riske türgeni abzal. Bunun özünüzü bakılı o adamın işaretlerini psikolojik prosesleri ve konutlarını düşünüyor, bağlı olduğunu reddiyor. Ortaşlı adamda aynaladağlarını sabırlı karmakasınasında bol üstelliklerini, başka adamlardan güçlüklerini, hersizliklerini, kateliklerini şıdandı oldu, yürütüldü. Atalgan təsil, kümürünün adam çirgen şahdaylarda etkip, anlıkta, kürgeli şahdaylarda aysallık, sabırlık sahtalığa yürütüldü. Özün özü tüzeti, adamda öz minnes kutu, üçlüklerin, katiliklerin, yani adamlara dediğin karmak altına tüzeltiği mümkünlük verildi. Özün özü tüzeti, adamın özünü sın tırpısına karalına baylanıştı. Adam tarihinde olu adamlarda ömürlük bağdarlaması nakit orunda bakılmak için özün özü tüzeti misalları öte tek tüzgesiydi. Özün özü tüzeti, özünü özü жетилдирүүнүн кийинки тасилдеринин бири Толстой. Өзүн жетилдирүүгө деген мүмкүнчүлүктөн башка эч нерсе адамдын өз ийгилиги менен башка адамдардын ийгилигине септигин тийгизе алмайды деп Бекер айтпаган. Тәрбиенин демократиялык жүйөсү баланын башка адамдардын кулуна багынычтуу болмой, керисинче өзүнүн кабилеттери менен күчтөрүн баалап, өз дамуун өздүгүнчө аныктоого үйрөтөтүн бірден бір жүйе болып саналады. Осындай нәтижесі тек қана педагогты өсіп келе жатқан баланың тығыз ынтымақтастығы негізінде ғана мүмкін болады екен. Яғни жеке тұлғаның дамуының қалыптасуы оның өмірдегі орнын өзі анықтауы адамның өз өзімен және оны қоршаған ортамен үйлесімділікте жүргізілуі қажет деп айтылады екен. Ал енді тәрбиенің жаңағы түрлерін келетін болсақ, оның ішінде жаңағы тәрбиеге келетін болсақ, қазақ халқының ұлттық тәжірибелері мен тағылымдарының оң қатынасы ол ұлттық педагогикада жатыр. Бүгінде қазақ мектептерінің алдында тұрған басты міндет бұл оқушының ұлттық сана сезімін оятып тәрбиелеп қана қоймай оның бойына халықтық педагогиканы ғасырлар бойы қалыптасқан тіл дін тәрбие ұлттық салт дәстүр тілге өнегені сіңірту яғни тәрбие беру мен оқыту әдістемелерін жаңағы көптеген түрлерін қолдану арқылы ұлттық тәлім тәрбиенің іргетасын дұрыс қалай білу мұғалімдердің ата аналармен қоса жүргізген іс шараларына бүгі байланысты өйткені бірінші ұлттық тәрбиені ошағы отбасында
Екіншіден, мектепте болғандықтан ата-анасымен мектеп болып бірігіп жұмыс атқару ол бізді басты мақсат міндеттеріміздің бірі болып саналады. Сіздің бүгінгі міндеттеріңіз тәмам тыңдағандарыңызға көп көп рахмет.